Солтүстік қазақстандық еріктілер тобы Экспо 2017 халықаралық көрмесіне аттанды. 100 қыз бен жігіт бір ай көлемінде еліміздегі ауқымды оқиғаның өтуіне өз үлестерін қоспақ. Бұл шараға ұзақ уақыт бойы дайындалған еріктілер мен тілшіміз Елмира Садуақасова жүздесіп айтты. Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне баратын еріктілер тобы. Құжаттары мен киім-кешектерін жинаған олар біртіндеп жастар сарайының алдына жиылуда. Бірер уақыттан кейін олар бір айға ата-аналар және достарымен қоштасып қызықты сапарға аттанады. Гаухар Туйбаева еріктілер тобына бір жарым жыл бұрын қосылыпты. Содан бері түрлі іс-шараларға қатысып тәжірибе жинап үлгерген. Ағылшын тілі пәні мұғалімі мамандығын енді тәмамдаған нәзік жанды халықаралық көрмеде шет тілін жаттықтырып келмекші. Мен өзімдің тілдер жағынан, өзімді практика, теориялық жағынан енді білем, практика жүзінде сөйлескім келеді. Баша өз елім туралы айтқым келеді, қандай Қазақстан екен, біздің Қазақстанның мәртебесін көтергім келеді. Сол себепті мен осы экспо-дан күтетін нәрселерім өте көп, және өзіме көптеген жаңа достар, жаңа елден жаңа таныстар тапқым келеді. Еліміздегі басты шараның куәгері атанып, оның ұйымдасуына өз үлесін қоспақ ниетте болған жастардың саны 100-ден асады. Олар бірнеше кезеңдік сауалнама, тестілеу мен түрлі сынақтардан өткен. Сондай-ақ қыз-жігіттердің үш тілді меңгеру деңгейі де ескерілді. Провели первый поток. Іріктеу кезеңінен 111 адам өтті. Олардың 17-сі резервте болды. Еріктілер тобы ертеңнен бастап өз жұмысына кіріседі. Тамыздың 5-ші жұлдызына дейін олар ұйымдастырушылық жұмыстарда өз септігін тигізбек. Жастарымыз 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйыммен жұмыс жасайды. Қыз-жігіттердің шаһарда жүріп тұруы мен тамақтануы, сондай-ақ жатақханада орналастырылуы қарастырылған. Міне туған туыстарымен қоштасып сабарға аттанатын уақыт та келіп жетті. Бірер сағаттан кейін олар әлем назарын өзіне аудартқан басты оқиғаның бір бөлшегіне айналады. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.